Біріккен араб әмірліктерінде әлемдегі тұңғыш жүргізушісіз ұшатын такси сынақтан сәтті өтті. Германиялық волокоптер зауыты құрастырған электрлі көлікке екі жолаушы сияды. Онымен ұшу әзірге 30 минутқа шектелген. Мультикоптерді әр 40 минут сайын қуаттап тұруға жет, ал аккумуляторларды қуаттауға 2 сағат кетеді екен. Бұл уақытты қысқарту жоспарланып отыр. Шатын таксидің максималды жылдамдығы сағатына 100, ал орташа жылдамдыға 50 шақырым. Дронды сынақтан өткізу шарасына Дубайдың мұрагер ханзадасы Шейх Хамдан Аль-Мактум қатысты. Ал шатын аппаратты жасап шығару Дубайды дамыту бойынша үкіметтік бағдарламада қарастырылған.